Облыста білім беру ұйымдарына ақпараттық тур ұйымдастырылды. Жұмыс тобы алдымен Мұнайлы ауданының 5-ші орта мектебіне барып педагогтармен кездесті. Олар да әдебиет клубының жұмысымен таныстырды. Ал 6-шы мектепте математика пәнінің мұғалімдермен кездесу өтті. Мұнда жұмыс тобының мүшелері мұғалімдермен бірге ізденістерін арттырып, олимпиадалық есептер шығарды. Математика мамандары түрлі деңгейдегі есептердің шешілу жолдарын да көрсетті. Ал Ақтау қаласына келген топ балабақшада да болды. Нөмірі 56-шы мектепке дейінгі ұйымда тәрбиеленушілерді ерте жастан кәсіпке баулып, мамандық таңдауға көмектесетін жоба қолға алынған. Топ бөбек жайда ерекше жоба туралы ақпарат алды. Егерде баладан болашақта кім болғым келеді деп сұрақ қойсақ, олар жаңағы мен президент болғым келеді, дәрігер, мұғалім болғым келеді, полиция боламын деп айтады. Ал басқа мамандықтардың барын білмейді. Сондықтан біздер бірнеше мамандықтардың қыр-сырымен таныстырып балаларды, сонымен қатар олар колледжге барып, көріп, үйреніп, қандай мамандықтар жақсы, соны ата-анасымен де бірге барып, көріп, ары қарай мысалы оқушы орталығында әртүрлі кружоктар бар, соларға қатысып, болашақта өзіне мамандық таңдауға жеңіл болатынына біздер сенімдіміз.